Экология министрлігі кейік түлде генгезде оны фотоға немесе видеоға түсіруге тыйым салды. Мұның алдында тілшілер де, әртістер де шаранасы кеппеген кейіктің құралайын құшақтап түскен суреттерін әлеуметтік желіге жарыса жариялап елдің наразылығын тудырған еді. Тамирис фильмінде басты рольді сомдаған Альмира Тұрсынның киіктің құралайын құшақтап түскен сюреті жұрттың наразылығын тудырды. Актрисаның өзі фотосессияны қоршаған ортан қорғау министрлігінің рұқсатымен жасағанын мәлімдет. Тіпті ақбөкенге зиян тигізбес үшін түсірілімнің жедел өткенін және төлді аса сақтықпен ұстағанын айтады. Ал мамандар киіктің төлдеу кезеңінде адамның түс тағасына жуымағаны жөн дейді. Почуев запах посторонний. Адам иісін сіңген төлді енесі үркіп, бауырына алмай қояды. Осы түсірілімде көрсетілген киік баласының тең жартысы азықсыз қалып, өліп қалуда бек мүмкін. Фотосессияға рұқсат берген экология министрлігі алдымен табиғат қорғау принциптеріне сүйенуі керек. Нақтырақ айтсақ, табиғи процеске барынша кедергі жасамау керек. Әсіресе жануардың төлдеуі кезінде бұл мәселе маңызды. Ал жаңа туған құралаймен суретке түсу мұндай принципке сай келмейді. Ал қоршаған ортаны қорғау министрлігінің өз уәжі бар. Сала мамандардың айтуынша, киік төлін адамның ұстағанынан оған еш зиян келмейді. Өзім 2 жыл бұрын биноклмен қарап, киіктің ләғін қашып барытып, бізден аржағынан анасы басқаналар келіп, соны емізген, сол өз көзімен көрген. Қызыл кітапқа енген киіктің жаңа туған төлін құшақтап суретке түсу кейінгі кезде сәнге айналған тәрізді. Осыған орай экология министрлігі бейне фото түсірілімге толық тоқтау салды. Әнел Еділқызы, Хабар 24. Айта кетейік, осы салаға жауапты экология, геология және табиғи ресурстар министрінің орынбасары болған Ерлан Нысанбаев қызметінен босатылды. Оның орнына Әлия Шалабекова тағайындалды. Ол осыған дейін ведомствоға қарасты трансшекаралық өзендер департаментін басқарған.